иртә сиңа, хәйерле иртә. Дөрес түгел бит, туған күн белән сине, дип җырларга кирәк. Дөрес, Америкада бу җырны укытучылар язган. Укучыларга хәйерле иртә теләп. Ә кем туған күнен белән дип үзгәрткән? Ансы билгеле түгел, исәнмесез моңалар кызлар. Сәлам, дуслар. Беләсезме, дөньяда күпчелек кешенең туған көне август айында икән. Айдар, синеке кайчан? Кыш бабайның туған көне белән бергә. 18 ноябрь, кызык. Ничә тапкыр колагыңны тартырга? Әйтмим әле. Бездә колактан тарталар, ә Испанияда туған көндә моңгайга шерттәләр. Ә кемнең туған көне 4 елга бер туры килә, беләсезме? 29 февраль көнендә туған кешенең. Шәбәрәм туған көн. Бүләкләр бирәләр. Кызганыч, елга бер генә. Бәйрәм итәсең килсә, уйлап табырга була. Мәсәлән, мәктәп туған көне, классның туған көне. Инде балалар бакчасында кояш кайтыр көне беренче туған көнен бәйрәм итте. Көн кешенеке генә була дип уйлыйсызмы? Туған күн җәнлекләренеке, шәһәрләренеке, мәктәпләренеке дә була. Ижауның инче балалар бакчасында төркемнәренекен дә бәйрәм итәләр. Кояш кай төркеме яңа. Аңа нәниләр бу көздә генә йөри башладылар. Туған көнне дә татарларның көзге сөмбелә бәйрәме белән кушып уздырдылар. Сөмбелә гарәпчәдән башак дип тәрҗемә ителә. Ә бәйрәм хуҗабикәсе уңыш алихасы сөмбелә була. Күзгі сүмбілә бейрәмін, күн білән түн тегізләшкен вақытта ұздырғанлар. Бүгін мен де сізге ашығып келдім. Туған күнге, қияшығы түркімінің туған күні білә құқылап, Аққалаш, Аққумәш алып келдім. Аққалаш үрі ұңғырамаған туған күн болмай шулай бит дұслар. Малайлар қызлар да түгәрекке бастылар. Олар қатнашында бақшыда бұл бірінші шара. Әтиенелер қашында бірінші тапқыр шығыш ясылар. Бақшыға көптен түгіл ері баштасалар да, көп нәрсе ғайрыңғаннар енді, шығырлар да, жарлар да білелер. Матуи біткен бір бүгін жиынға кейдіп, дізіне бүген шқынаға шаттуанды Кешкенәләр димәгез, олар бақшыда ике тел өйрәнә, татарча да, русча да сөйләшәләр. Монда алар турында яратып, инҗе бөртекләре диләр. Һәр кайсына туған көн уңайыннан символик инҗе бөртеге бүләк иттеләр. Бақшыга инде ияләшеп киләләр, еламыйлар да. Шундый күңелле шөгыльләр, бәйрәмнәр булганда елап торалармы? Бақшыда рәхәт, бақшыда күңелле диләр алар. Айдар, син шашка уйный беләсеңме? Әлбәттә, җиңел үт ул. Кара шакмаклар буенча алга барасың да, барасың. Кызык уенмы? Кызык һәм җитди. Уйлап уйнарга кирәк. Шашка уйны спорт төре санала. Шашка атамасы инглишдән, шакмаклы дигән сүздән килә. Александр Пушкин да шашка уенын яраткан. Шашка хәзер дә популяр. Треугольник Петрова был разработан великим русским шахматистом и шашистом России в 1824 году. Сезнең Петров ишкешмәге турында ишеткәнегез юкмы? Шашка уенында акларда 3, караларда 1 дамка калганда, аны тотар өчен 15 йөрыш бирелә. Нинди ысул белән тотарга буласың? Малайлар, кызлар, тренерлары Рәшит Әхиәровны игътибар белән тыңлыйлар. Район я шәһәр турнирында шул хәл килеп чыкса, югалып калмас, бирешмәс өчен барын да белү кирәк. Адам кыны тоту ысулларының берсе 400 ел элек үк билгеле булган. Әйе, шашка борын гойын. Аның килеп чыгу турында күп легендалар бар.
Оны ұзаққа сұзылған Троя соғышы уақытында грек соғышысы Паламет ойлап тапқан дейлер. Әшінінде шашкы ойыны бұрынғы Мисырда оқ белгілі болған. Фишкаларны болшықтан, тоштан, сүйектен жасағандар. Петр бірінші де шахмат ойнарға үйреткен. Ижауның 17-ші мектебінде шахмат шашкы профильді түркім бар. Илнуранда бірінші класстан алып жүр. Я играю и в школе, и дома, иногда на онлайн, на компьютере, иногда с мамой, иногда с папой играю в шашки-шахматы. Гроссмейстером хочу стать, да. Пока у меня третий юношеский разряд по шашкам. Дамирның да Илнурныңқа кебігілік үшінші разряд. Ол балалар бақшасынан олып ойны. Турнирларда қатнаша, шәп ойнарға тырыша. Надо не лениться, заниматься как можно чаще и не отвлекаться от партии. Тогда побеждаешь. Дашықта малайлардан қол ұшмей, әмі олар білен ойнау жеңіл түгілді е. Они иногда ходят такие ходы, я не замечаю, как их сорвить. Малайлар шашкы тоқтасы ортында 3-4 сағат отыралалар. Уақыт ұзғаны сезілмейді дейлер. Район біріншілігі үшін ярышларға әзірленеді. Әсіз дұстар білесіз ме? Рус шашкысында тоқта 8-8 шақмақлы. Һәр ойыншыда 12 фишка. Олар бірінші 3 рет кетсілі. Ойыншылар бір-бірсінің шашкыларын олға табағына соғып ала-ала. Халықара шашкы тоқтасында 10-ға 10 шақмақ. Ойыншыларда 20-шәр фишка, олар енді 4 рет кетсілі. Мұнда енді олға да, ортқа да соғарға бұла. Шашкы ойыны бойынша бірінші чемпионат 1847 жылда ауза. Шул уақытта алып, турнирлар дойымы үйіштіріліп келе. Шашкы бойынша 10 тапқыр дүния чемпионы болған Алексей Чижов Удмуртиядан. Ол планетада ең күшлі ойыншылар арасында 6-шы орында есептелінеді. Мектепте оқығанда оқ ойнай башлай. 11 яшында мектеп турнирында 2-ші орын ала. 16 яшында енді спорт мастері бола. Малайлар оңға шарға тырышады. Ильвина, сенің туған күн қойшан? Ұнаттың мы? Эх, сен! Хазыр әйтіп берем. Туған күн числасын 2-ге тапқырла. Болды. Шуңа бишіне қош. Болды, қоштым. Иліге тапқырла. Болды, тапқырладым. Нешенші ойда туғансың, шулсан ны қош. Болды, қоштым. Нинди сылан келіп шықты? 2061. Сен туған күнде 18 ноябр. Шул әтлес әкімнің туған күнде тілесің мі? Аның сірі бар. Келіп шыққан суммадан 250 ны оларға керек. Ей, стәді тұғыз дұслар, сөзінен Дилера білен Азалияға беребіз. Сәлем, дұслар, бүген біз дұсымы открытка ясайбыз. Бізге дұслы картон, кәғаз, клей, пішек керек. Картонны 2 сантиметрға дұсыма кесебіз. Бу баштан 1 сантиметр буклейбіз. Икеге буклейбіз. Кәгізден 1 сантиметрға кішірек бит кесебіз. Дилера, сім рәсім ясайтар. А мен рамка ясаймын. Mandolino.
рәсімні рамкаға кертеміз. Қарағы мүсіклар! Открытка әзір, сөзді ясамыз. Сол болғыз! Дуслар, хушлашырға вақыт! ВКонтакте шертерінде күңілі күңі робитіне керегіз. Шын, дай азығыз, күтәбіз. Сау болығыз!